Oy, barakallah. Ha, o'ngdirma deyapman. Oy, jaraysin gene. Arman, yo'shishim, niye ko'pincha qilasiz? Ayağı sıpsıp. Otur şimdi oradan çana Gennadiy yağın töbülesini görüyorsunuz qara. Bu jik-bijin ko'rib qo'ygan, hozir quvatat hozir. Qancha ko'rishingni jalqmaysan bu Gennadiy. Qara. Ko'rdingmi? Qalay so'g'iladi. Oh. Nag'iz patriot qo'ydim. O, quvvatdani. Ha, ko'rdingmi? Nag'iz qozoqning qara domlaq sari bolasimi Gennadiy degan. Ko'rdingmi? Jilqining yetini jeb qimizini ishedin o. Qara qushning yesi. Buni ko'rdingmi? Mana chapaning yeyib bo'lib жатыр. Jaraysin. Oh, sen qanchadasың? 16'da. 16 жаста Gennadiyning Qozog'iston necha durkun jenggan bo'ladi. Sen jursin mынау. Sabahın dursa o'qima. Bu siz meni aytib tursiz. Sizning жасыңызda Napoleon ел басқарған. Шыңғысханның 500-ге жуық әйелі барын айтпай qo'ying. Ey, sen qalay сөйлесесің ekan? Qurbar жүгір. Тербеп, ауылда өстік, қанатты сермеп, қалаға көштік. Гүл-гүл жайнаған, қала тамаша, мұнда қайнаған, өмір жаңаша. Ауадай аңсаған, қалаға кеттік біз, талайлар тамсанған, арманға жеттік біз. Бізді енді іздеген, қаладан сұраңыз, өйткені біз деген қалада тұрамыз. Апа, қалайсыз? Жақсы қызым. Не болды? Біздің университетте өтетін күз аруы деген байқауға қатысасың деп жатыр. Күз аруы? Иә. Не жақсы ғой. Енді менің қызым қатыспағанда кім қатысады? Әп-әдемісің. Мен мүлдем үлгермейтін сияқтымын. Неге үлгермейтін сияқтысың? Қашан болатын еді? Ертең. Ертең? Иә. Негізі біздің топтан Арайлым деген қыз қатысу керек болатын. Енді ауырып қалды да, сосын маған қатысасың деп отыр. Балам? Үй, сен ыдыс-аяқ жумайтын едің ғой. Енді сіздерге көмектесейін деген ғой, енді сіздердің қолдарыңыз босамайды. Алтын ғой менің балам. Сонымен не дейсің? Білмеймін, үлгеремін бе жоқ па? Үлгересің, қатыс, ештеңе. Неге қатысайын деп жатсың, Айдына? Күз аруы деген байқау. О байқауда не істейсіңдер? Әртүрлі сайыс болады. Өзін-өзі таныстыру, бір өнеріңді көрсету, және күзгі сән әлеміне бір киім жасау. Білмеймін мұны, апа, мүлдем үлгермейтін сияқты. Үлгересің, сен таныстыруға былай шық. Халқыма арқаланып жыр арнадым, елдің қызы бол ғой бір арманым, тобымыздың атынан келіп тұрмын, жеңіс үшін осы ғой сыланғаным. Арман, сен әзілдей берме, одан да менің таныстыруыма бір әдемілеп тұрып өлең шығарып берші. Шығарып берейін, мүмкін көйлегіңді тігіп беремін. Айтпақшы, басқа топтың қыздары кәдімгідей көйлек алып дайындалып жатыр. Ал менің таныстыруыма киіп шығатын көйлегім де дайын емес. Жарайды, енді уайымдамаш, сатып аламыз көйлекті. Әйтеуір бір амалын табамыз. Қанша тұрады екен ол көйлегің? Енді қыздардан сұрастырып көрдім, 20 мыңдай деп жатыр. 20 мың дейсің бе? Қымбаттау ғой оның. Бір күнге жалға. Бір күнге 20 мың? Одан арзан көйлек жоқ па екен? Енді одан арзандау жақсысын таба алмайсыз ғой? Онда әкеңмен сөйлесу керек болды ғой. Көндіреміз. О, тағы қашты мінеке. Қаяққа бара жатсың? Қашы. Не көріп жатсыз әке? Ой, мынау 7-ші бөлімде қашып бара жатқан мінеке. 100 адам қуып жүр, бір адамды. Әлі 8-ші бөлім аяғы болды. Әлі ұстай алмады. Сәке деп ұн кешіріңіз, әке, көліңіздің кілтін беріңізші. Оны қайтесің? Сен осы менің көңілігімді жүргізіп жүрген жоқсың? Жоқ, жуайын деген ғой. Bir жарқырап жүрміш, іші шаң-шаң болып кеткен ананың. Ой, мынау ақыл қырайын деп тұрмын. Жуасың ба? Е?
кірет босағада тұр. Расында да шаң болып кетті. Сабындап тұрып жүрші, Арман, жарай ма? Күләнда. Не болды, Сәке? Не отыршы. Арманға не болған, сен байқайсың ба? Мен көлігімді жуам дейді, бағанан бері үйді тазалап жүр, мен байқап жатырмын. Мен де таң қалып жүрмін. Өмірі ыдыс-аяқ жумайтын бала ыдыс-аяқтың бәрін тап-таза қылып жуып қойыпты. Бұл бекер емес. Бұл бірдемені бүлдірген. Немесе сұранайын деп жүрмін екен. Сен енді сабағын қадағала. Бір жаққа сұранатын болса жіберме. Айтпақшы, Сәке. Шошықтың ғой. Ана қызың Айдана университетінде өтетін күз аруы байқауына тобының атынан қатысатын болыпты. Қой, біздің қыз ба? Аруға қатысатын? Жарайды, ол жақсы қатыссын, жақсылап дайындалсын. Мен қызым ақылды, сүйкімді, неге қатыспайды? Өзіңнен айнымайды ғой, бірақ ол ертең болады екен. Негізі басқа қыз қатысады болған ғой. Ол ауырып қалыпты да, аяқ астынан Айданаға қатысасын деп отыр. Онда дайындалсын, қатыссын. Енді басқа топтың қыздар қатты дайындалып жатыр дейді. Не дайындалады? Соған енді ана қызыңа көйлек керек дейді. Оған енді ақша керек қой. Сәке. Ана ауырып қалған қызы. Ертеңге дейін жазылмайды дейсіңдер ма? Сағатбек, не болды? 10 қызың бар мен? Айналдырған жалғыз қыз қатыссын енді. Мен қатыссын деп тұрмын ғой, мен жай сұрап тұрмын ана ауырып қалған қыз не болды екен деп. Неме ашуланасыңдар? Қанша екен ол көйлегі? 20 мың. 20 мың? Бірақ күн қатысқанға енді анау жалғала тұрсаңдар да болатын шығар. Сол жалғалатын 20 мың теңге болып тұр ғой. Жалға бір күнге беретін 20 мың теңге сұрап отырсың ба? Не деген күн баты бұл? Неге көйлектері көбеді ғой осы қыздың? Сол енді біреуін киіп шығарсасын. Енді ертең болғаннан кейін әйтпесе өз мақтықып беретін едім ғой оны. Қинап тұрған сол ғой. Қайда өзі Айдана? Айдана! Айдана, қызым, келе қойш! Кес, Айдана! Қатсын шыққасы қызым. Жаңағы жалға алатын көйлегіңді бар да алып ал. Бар да ал, қызым. Рахмет әкесіге. Әне, әкең болмаса не істер едің? Осы үйдің берекесін келтіріп отырған осы әкең, Айдана. Біз неге жалға алғалы отырмыз біз оны? Неге сатып алмаймыз оны? Сатып алды сол көйлекті. Bir жолат өзің. Сол көйлек мінекей. Бар да ала қой. Қараш, қандай әке? Ай, қалтасындағы соңғы ақшасын баласына санап беріп жатыр. Сенің әкең алтын ғой, Айдана, алтын. Жаңа ғана банкоматқа түспей жатқан қарашы жана. Мінекей, балмұздағыңды жеп, көңілін көтеріп. Рахмет әкесіге. Жақсы қызым. Менің әкемде әке ешкімде жоқ. Әкешім менің асқар тауым. Әкемде ақша бітті қызым. Арманжан жарайсың. Аяқ киімдерің бәрін жарқыратып қойшы. Қазақтың қыздары әридай-уәридай үйде. Апа? Қызым-ау, сенің кәдімгідей әп-әжептеуір даусың бар екен ғой. Былай бар ғой, әнді айтқанда жүрекпен айтуға тырыс. Көзің жанып тұратын болсын. Қысылма. Әридай-үридай үйде деп жұлқынып жібер. Арман, анау. Не болды? Күләнді анау телефон нөмірлер жазылған кітапша қайда еді, көк кітапша? Арманжан, саған бүгін не болған? Бірақ бәрімізге ұнап жатырсың. Осылай сабағыңды уақытылы оқып, апаларыңа көмектесіп жүрсің, саған ешкім ештеңе демейді? Енді өзімді осылай қолға алмасам, сіздерде уақыт жоқ қой, әке.
Анау қалай болады екен? Жақсы, бірақ. Айдана, Ау. мынау саған. Оқып көр. О, Арман, рахмет саған. Рахмет саған, жарайсың. Қалай шығарғам? Күшті. Ой, менің балам қып-қызыл ақын ғой. Жарайсың балам. Айдана, күзгі киім үлгісіне қандай көйлек кию керек екенін айтайын ба? Егер жақсы ойың болса, айта бер. Мәссаған, Арман, саған рахмет көп-көп. Сен нағыз ғанисың. Ой, гений дегенім ғой. Бәсе, қайда ғани деп қойым. Апа, Ау, сізге бір нәрсе айтсам, я дейсіз ба? айта ғой құлыным. Я дейсіз ба? Енді айтсай бірінші. Мен сыныптасым туған күні болып жатыр еді, соған шақырып жатыр. Соған барып кетейінші. Бәсе, бүгін аяқ астына неге пысық болып кетті деп қоям, туған күнге барам де. Екі кештің ортасында қайдағы туған күн? Енді, апа, үлкен жігіт болды ғой, барсын. Әйтпесе қашанға дейін үйде отыра береді. Я, апа, барып қойдайыншы, бір-ақ рет қой. Мен саған бармайсың деп тұрмын ба? Бармайсың. Көп сөйлеме. Бар сабағыңды оқы одан да. Екі кештің ортасында құтырып. Не болып қалды? Не? Мына балаң туған күнге барам деп. Бармайсың, Арман. Барса барсын енді. Жігіт болды ғой енді. Сен не ұрса бересің балаға? Арман, отыра бермей тез қайт. Әкеңді білесің, мені білесің. Я, танимын ғой сіздерді, айта берсеңші. Оннан кешікпе, түсіндің бе? Жарайды, мен кеттім. Оннан кешікпе. Ана балаға кешікпе деп айтпадың ба, түсіндіріп? Айттым, оннан кешікпеймін деді ғой. Дұрыстап айттың ба? Енді айттық қой, қанша айта береміз, түсіндірдік. Түсіндірік. Осыдан кешетін болсын, сен өзіңді оңбайсың, ұқтың ба? Айдана, қызым, мұнда кеш екеуміз дайындығын ақылдасайық. Енді таныстыруымды әлі жаттамадым. Оқып берейін сіздерге. Ертеңге дейін жаттап алам ғой. Ертеңге дейін жаттайсың ғой. Халқыма арқаланып жыр арнадым. Елдің қызы болу ғой бір арманым. Жетекшіміз қатыс деп өтініп еді, қатыспаймын деп орнымда тұра алмадым. Таныстырсам өзімді Айдана болады есімім. Күз аруы байқауы ашты бізге есігін. Сағатбектің ерке қызы мен боламын. Жеңіп кетсем бүгінгі байқаудан. Қарсыластың бәрінен сұраймын мен кешірім. Қалай сіздерге? Қарсыластың бәрінен кешірім сұраймын деп. Кім жазып жүр бұны өзі? Өзіміздің Арман ғой жазған. Біздің Арман ба? Иә? Онда дұрыс, Армандық болса дұрыс. Бірақ бәрібір қызым мұнда мен кішкене тани алмай отырмын. Аталарың қосу керек қой. Сағатбектің болады қызымын деп айтыпсың, аталарын неге айтпайсың? Біздің үлкен аталарымыз болған. Ана Несіпбек деген аузы дуалы, өзі тамыр ұстаған, бүкіл көпшілікті жаңағы аузына қаратқан Несіпбек атаң бар. Ана Төрехан деген батыр бабамыз бар. Тікелей ұрпағы боламыз. Оларды қоспасаң болмайды. Дұрыс. Сонан кейін Айдана, Бердіғұл деген жырау атаң болған. Соны да қос. Бердіғұл дейсің ба? Иә. Бердіғұл атам қайсысы деді? Мағаш атасы. Сенің атаң ба? Иә? Сен қызықсың не? Сенің атаң қандай қатысы бар мұнда? Қалай қатысы жоқ? Көз аруы өзін таныстырып отырған жоқ па? Өз аталарын айту керек қой. Менің қызым ғой. Бұл менің де қызым ғой. Сонда сенің атаң бұған ата, менің атам сонда бұған ата емес па? Олар нағашылары. Нағашы, сенің аталарын таныстырып келсе, ана бауырларың, інілерің қыздары бар ғой, қатыссын менің қызым құсап жаңағы аруларға. Таныстырсын аталарын біреу қой деп па? Сен не айтып отырсың? Бұл менің қызым, нағашы өз жұрты, оны неге айтпайды бұл? Неменеге жасырады? Сенің анаң қызы ғой. Атасы екен өтірік па не? Ой, қойыңыздар, енді бұл шежіре жарысы емес қой. Ол жерде ондай туралы айтпайды. Тек қысқаша өзін ғана таныстырып кетеді. Қой, мен неғып отырмын? Барып ақырын таксилетіп айтайын. Сен жаттап алаңдан ертеңге дейін. Апа, осы
күзгі сән үлгісі туралы Арман жақсы айтты. Не айтып еді? Үйдегі дисктерден көйлек жасасақ қалай? Дискілерді? Қайда жүрсің? Туған күнде. Қаншада келем деп едің? 10-да. А қазір қанша болды сағат? 10:30. А сен қаншада келем деген едің? 10-да келем дедім. А сонда қанша болды сағат? Ту апа қайталай бермеңіз, кішкентай ғана кешіп қалдым ғой. Неге кешігесің сен, а? Неге кешігесің? Ендігер менен сұранып көр осыдан. Көрсетем мен саған. Баланың бәрі сол жерде отырған ештеңе демей. Сіздерден қорқып ерте келсем айқайлайсыздар мені. Жігіт болғалы ғой жаңа. Көп сөйлеме сен. Сен әлі кішкентайсың, білдің бе? Көрдің бе бұның? 10-да келем дедің бе? Кел 10-да, айтқан сөзіңде тұр. Сенде ми жоқ, білдің бе? Ми жоқ сенде бір ғой. Сен қашан осылай жүре бересің, а? Кішкене неге ойланбайсың сен, а? Қашан адам боласың сен, а? Түннің жарымы болды ғой, немен айқай бұл, а? Міне, 10-да келетін балаң. Сағат 11 болды. Өзіңіз ғой жарты сағат айқайлап тұрған, мен 10:30-да келгем неге? Болды, көп сөйлеме. Ай, бопты, не бірдеме, осыдан бүлініп кетті ма? Ер азамат қой, немене ұрыспа балаға? Ай, ер азамат, жігіт болды деген осы, кешкен шығар. Егіді, сағын сындырмаңдар ер азаматтың. Болды, балам барып деймін. Қосысыңдар осыңдар. Сағатбек, мен сені түсінбедім. Не? Басында туған күнге жібермейміз дедік. Екеуміз келістік. Мен жібермеймін дедің, сен жібердің. Одан кейін кешіксе сағат 10-нан оңдырмайым дедің. Енді қайттан жақтасып тұрсың. Немене болды? Сен қызықсың ғой. Сонда сен жақсы, мен жаман болуым керек па? Сонда мен жаманатты қылып тұрсың ба сен? Ой, күләнді кім сен жаманатты қылып тұр? Енді түсінсің, саясат қой бұл кішкене. Қандай саясат? Қазақта жақсы сөз бар әрден кейін. Анау, әкенің балаға деген жақындығы жездейді ақ дейді. Ол сен аналары қанша ұрса да, қанша айқайласа да, ол бала деген сендер жақсы көріп тұрады. Мені де ойласаңшы кішкене. Сен қызықсың ғой сонда. Неге мен сонда... Бізде жақын болайық да балаға. Енді соны басқаша түсіндіруге болмай ма? Мені жаманаттығып көрсетпей ақ, басқаша түсіндіруге болады ғой. Түсінбейсіңдер, сендер түсінбейсіңдер бәрі. Қалай түсін? Түсінесің менің жасыма жеткенде. Сен тоқта, сен қайда кетіп бара жатырсың? Кілтім. Күләнді кілтім бересіз? Қайда бара жатырсың? Шырттай болып киініп алып. Қайда барғанда ана бағана айттым ғой, шәкеңдерген күтіп отыр. Осы саған рахат екені, келгің келсе келесің, кеткің келсе кетесің. Түн жарымда қайда барасың? Үйде отыр. Айтып отырмын ғой, шәкеңдер өздерді қоңырау шалып жатырмын. Ау, шәке. Шықтым деймін, шықтым міне, келе жатырмын. Жоқ ой, ол біздің Күләнде де ондай жоқ. Оны сен кім қайт? Талғат сыныптасымыз қайт. Талғаттың келіншегі ғой. Иә, міне. Бармайсың, болды, үйде отыр. Бармайсың ма, бармайсың? Ой, бармаған не сұят болады деймін шәкеңдерден. Шәкең дейсің, кім ол шәкең деген? Күләнде қанша шәкең бар менде? Сыныптасым өзімнің, Ринат. Соны шал деп баяғыда мазақтайтын біз. Шәкең, қазелді Ринатты іреке деп тұрмайсың ба? Сен енді бойдағы емессің ғой, қалай болса солай жүретін. Бармайсың, болды. Апа, үлкен кісі болды ғой, 2 баласы бар. Барам десе барып қайтсын. Арман құрыл жоқ болдың ба? Не істейсіңдер жиналып алып түн жарымда? Не істейміз? Бильярд ойнаймыз баяғы. Басқа не істеуші? Осы сендердің бильярдтарың таусылмайды екен. Жарайды ма, баршы. Күләнде не әдет сен? Осы бір отағасы шығып бар жатқан кезде күліп, жадырап, жайнап шығарып салмайсыңдар. Малғай тыр жиясыңдар да жүресіңдер. Бір 10-15 мың бер енді. Сағатбек,
Сен осылай ақшаны оңды солда шаша беретін болсаң бар ғой, біз ешқашан үй ала алмаймыз. Ай, мен күнде жарым түнде бильярдқа барып жүргенде сөйлейсің ғой. Ер азамат болсаң қалтада жүру керек 15 мың. Ұят емес па? 15 дейін 5 мыңда жоқ па? 2 мың артық болса бермей-ақ қояйын. Болды, әкел. Майда жоқ. Бар майдан болсын, жарайды. Артық болса келеді. Менен кейін қайта қоңырау шала бермеш, ұят болады азаматтар. Қоңырау шалса несі бар? Ай, жасыңа қарасаңшы. Олай болса түзу барып, түзу кел. Ертерек қайт. Ана Жанатбектерде жоқ, қорқамыз біз. Ой, қорыққаныңыз? Бопты. Дамир. Қалайсың, Арман? Жақсы, өзің қалайсың? Жақсы. Түнделетіп жайша жүрсің бе? Айдана бар ма? Айдана жігітімен кеткен. Әзіл ғой, үйде. Сен де шошытып адамды. Ренжімесең Айдананы шақырып жібересің ба? Жарайды. Диск сұраған ғой менен. Айдана, ақбозат мінген бір сер жігіт кеп тұр. Қолында бір селт еткізері бар екен. Кірмедің ба? Жоқ, рахмет. Сәлем. Сәлем, Айдана. Қалайсың? Жақсы. Күз аруына дайындығың қалай? Енді үлгере алмай жатырмын. Міне, саған дисктер алып келдім. Жете ма? Иә, рахмет, жетіп қалады. Жер жұтып кеткен беймі? Бір диск жоқ қой айналайын ау. Alo. Күләнда. Ай, мына дисктерге қайда кеткен киноларым? Alo. Ай, былай шықшы. Тамағымды іштім, есілді. Тамағымды іштім, тұрдық, я. Дискілерім қайда кеткен деймін, дискілерім менің, киноларым. Alo. Ой, атаңнан әретме. Бәрі жер жұтып кетті ме? Ой, тауба. Құбылай қанда жоқ. Қалайсыздар аға? Жақсы. Жақсы, болады. Сәлем бердік қайнаға. Көп жақсы екен жан, жақсы үйрет қойымсың. Енді орамалмен бірге сәлем салуды үйретейін бе деп жүрмін. Бірақ ана қаланың қыздарын бәрін бірден үйретіп тастайын десең, кішкене ауырлау бола ма деп ойлаймын. Ауырлау болады. Қалжыңдай. Сендерде кілт жоқ па еді? Ой, соны жасаған уақыт болмай жүр енді, шынымды айтсам бар ғой. Жасатып аламыз? Кіріңдерші, кілтті де жасатамыз. Өздеріңіз қалайсыздар аға? Жақсы, айбат. Келдіңдер ма? Иә. Ой, мен киноларымды іздеп жүрсем, көйлектің тастағансыңдар? Қызың бүгін жарады. Бір марқайып қалдым. Орын бар ма? Иә, қазір басынан бастап түсіндірім, айтпесе түсінбей қаласың. Ана марапатты айттың кезде қатты енді бар ғой уайымдадық. Көк көйлекті қызға беріп жібере ме деп. Жоқ, қызыл көйлекті қыз бірінші орын алды да, көк көйлекті қыз үшінші орын алды. Ой, көгің қызың мен танымайым ғой. Нешінші орын барың ба деймін ғой? Біздікі екінші орын. Жарайсың қызым, екінші орын деген ең жақсысы ғой ол. Қалайсыздар? Жақсы. Ұл тап айналайын, ұл тап. Әлі үйлі болайық, ұл тапқанның көкесін көрсетеді соң кейін, жай іштек емес. Не ғой, Айдана, қалай болды? Жеңісің құтты болсын. Ой, рахмет. Ай, не қылып тұрмыз? Ішке кіріп дұрыстап түсіндіріп айтыңдар, түсіндір. Әнді де жақсы айтты. Бірінші орын алайын деп тұрған жеріне менің қызым ана бір мұғалімнің қызына беріп жіберді бірінші орында.
алдын ала дайындап қойған көрініп тұр. Әйтпесе ана қызда өнер дейтін өнер жоқ. Не істеді өзі сонда? Бір әйнекті сындырды да, бұлай жүрді ма, аунады ма, шоқтың үстіне жүгірді ма, шошаң етіп бар ғой. Bir кезде мынандай қылышты алды тамағына салып шықты. Одан алды мынандай бір жәшік қой деймін, соған кіріп шықты. Адамның жүрегін айтып мұрнына шеге қақты ма, өнері жоқ ана қыздың. Қойшы, мен қызым несі, соны айтыңдаршы, менің қызым. Ой, біздің Айдана қамажайды жалғыз өзі ешкімнің көмегінсіз билегенде, ана жерде халық тамсанып отырды, шіркін. Ай, бәрекел. Арман, Ау, Айданаға гүлді кім берді? қойшы жеңге, жаңа өзінше отыр едіңіз ғой, айтпайым. Айтшы. Айтпайым, қойшы, әуре болмаңыз. Сен айтсаң, мен де саған бір күшті нәрсе айтам. Не айтасыз? Сен бірінші айт. Айданаға гүлді Дамир берді. Дамир гүлді беріп тұрып бетінен сүйіп алды. Енді сіз айтыңыз. Менше, күшті сағат сатып алдым. Ой, әуре болмай қоймадыңыз ба, жеңге? Саған емес, өзіме алдым. Сол ма күшті нәрсе дегеніңіз? Мен үшін күшті нәрсе ғой енді. Қойшы жеңге, сізбен ойнамаймын мен. Аға қайда? Ағам қазір мен білсем кәсім шалбарын киіп келетін шығар. Дина қайнағаңның әдеті бар. Үйде бір қуаныш болса, кәсім шалбар киіп алып тойлайды. Ай ағам, әлі өзгермеген ғой. Баз баяғы қалпы. Қазір көресіздер, галстугын да тағып келеді. Аға, бір жаққа шықтыңыз ба, киініп алыпсыз ғой? Ай, мына біздің Айдана қызымыз Мырзахановтар әулетінің абыройын асқақтата көтеріп, үлгілі қыз екенін, мінеке жүлделі орын алып жатқанда, неге әдемі киінбеске? Дұрыс. Жарайсың қызым, әкел маңдайды. Университетте өткен дәстүрлі қыз аруы байқауында көрерменнің көз айымына айналып, ақылына көркіз ай арулардың ішіндегі табандылығымен көріне білген үшін екінші орынмен Мырзаханова Айдана марапатталады. Жарайсың, Айдана. Кім, Дина, жаңағын өзің не қылсыршы? Айдана. Құтты болсын. Рахмет жеңге. Ауре болмай қоймадыңыздар ма? Жақсы ғой қайта. Иә. Аге, мен де бір хабарлап жіберіңізші. Ой, мұны қуаныштың ішіне қуаныш болған ба? Әй, азаматым менің. Жарайсыңдар? Екі бірдей қуаныш бүгін дейді. Ыбырай Алтынсарин атындағы орта мектептің 7-ші сынып оқушысы Мырзаханов Арманды мектепті үздік аяқтаған үшін... Мынауың 7-ші сынып оқушысы деп тұр ғой. Осыдан 3 жыл бұрын ғой.